бегом на кишек барам. Достар, бұл Ботақаның бэйби клубында өтетін ең көңілді шоу. Қош келдіңіздер! Бүгінгі біздің ойынымыздың тақырыбы – табиғат. Балалар, сендер табиғатын не екенін білесіңдер ме? Я дұрыс болтау! Әрине ағашпа! Ойнымызды бастаймыз! Арғарай көретіндеріңіз, Ботақанның бүлдіршіндерге дайындаған көңілді де қызық қатылы сайыстары, сондаяқ бэйби клубымыздың жолдызды жүргізушісі Ақбота Нұрдан естен кетпес ойындар және пайдалы кеңестер. Бізбен бірге болыңыздар! Достар, мен сендерге болғаныма өте қуаныштымын, ал сендер? Керемет! Достар, айтыңдар, сендер күнді далаға шыққанда не көресіңдер? Табиғат! Дұрыс! Ал табиғатта не бар? Ағаштар, жан-жануарлар, өсімдіктер! Дұрыс айтасыңдар! Достар, олай болса, қазір біздің ең кішкентай табиғат бақылаушыларымызды қоршаған ортаны бақылауға жібереміз. Біздің ең кішкентай ботақандар мына жүргіншектерге отырып, пирамиданың үстіңгі бөлігін анасына апарып беру керек. Кім бірінші болып анасына апарса, сол жеңіске жетеді. Түсінікті ме? Олай болса, достар, біз бастаймыз! Бұл сайыста балақайлар жүргіншектерге мініп, өз жолдарымен жүріп отырып, нәредегі аналарына пирамиданың ең соңғы бөлшегін апарулары керек. Ал аналары осы уақыт ішінде пирамиданы құрастырып, үлгерулері тиіс. Қай топ бірінші болып тапсырман орындаса, сол жеңіске жетеді. Достар, біздің ең кішкентай ботақандар сайысуға дайын. Олай болса, кетті! Қанеке, қолдауларыңызды көрсетіңіздер. Бірінші болып біздің батырымыз Қуаныш алған ұтылды. Жаппылда тоқтап. Анаңа бара ғой, жарайсың Қуаныш. Қуаныш бізде жылдамдықты қосып, анасына ұмтылып кетті. Жол жөнекей шеттерге соғылып тұр. Олай болса, бізде бірінші болып, анасына жеткен Қуаныш! Жарайсың! Аружа болса, жүргіншектің ойыншығына қызығып, жан-жақтағы бізде түністі қашамызға қарап қояд. Қанеке, Аружаңға бәріміз қолдау көрсетейік! Аружа! Аружан, тай-тай басып, анасына жетті, жарайсың! Жарайсың, Қуаныш, Қуаныш маған, деп қоя соған қарағында тезірек жеңін басын артын айт дегендей болып тұр. Өздеріңіз көріп отырғандай, бұл сайыста бірінші болып анасына жеткен Қуаныш батыр! Жарайсың, Қуаныш! Ал екі қаншайымыз Айым мен Аружан да менің ойымша керемет өнер көрсетті. Оларға да қош Ботақанның тұрақты көрермендеріне бізден жалынды сәлем!
жолдармен қолындағы не кім білет? Әрине, глобус. Ал қанеке, айтыңыздашы, бұна көк түсті ол не? Әрине, керемет. Достар, бірақ мен сендермен сабақ өтейін деп жатқан жоқ. Сабақ сұрамайым, қорқпаңдар. Қазір біз ойын ойнаймыз. Ең жылдам ботақанды анықтайтын боламыз. Біздің кішкентай ғана сайыскерлеріміз қазір аналарын алдындағы жәшікке доп жинау керек. Кім жылдам болып барлық доптарды жинайды, сол жеңіске жетеді. Түсінікті ғой? Олай болса, кетті! Бұл сайыста балақайлар старттағы доптарды алып, аналарына апарулар керек. Кім көп доп апарса, сол жеңеді. Достар, олай болса, біз бастаймыз, кетті. Қанеки, бізде әнжу бірінші болып анасына допты апарды. Қанеки, Али жарайсың. Әнжу мен әміре доптарын апарды. Енді Али бізде допты апарды. Достар, бізде жәшіктегі доптардың саны бірдей, бірақ ең жылдан болып допты жинаған Әміре Батыр! Жарайсың! Екінші болып Үнжу Ханшайым жинады! Және де Али Батыр! Жарайсың! Керемет, достар! Бүгінгі күн тамаша! Достар, ал сендер білесіндер ме? Ағаштар, өсімдіктер тек қана әсерлік үшін жаратылған жоқ. Олардың пайдасы өте зор бізге. Сондай-ақ, табиғат бізге өте пайдалы әрі дәмді жемістер сыйлады. Олай болса, қазір біздің сайысымыз сол жемістерге байланысты болады. Қазір менің ботақан достарым сөреде тұрған жемістерді жинап маған алып келу керек. Кім бірінші болып келеді, сол батутта секретін болады. Түсінікті ме? Олай болса, достар, кетті! Бұл сайыста балақайлар арбашаларды алып, дүкен сөрелерінен аналарына азық түлік әкеледі. Кім бірінші болып жетсе, сол батутта секіру құқығына ие болып, сайыс жеңімпазы атанады. Достар, мен ботақандарым сайысуға дайын. Олай болса, кетті! Арбаларын және дарияда жетіп қалды. Арбаларын жеңістерін толтырып. Қанеки, бізде айым бірінші болып жетті. Келем ой айым. Артынан жүрді қанет келді. Және де келіп батыста секіреміз. Ал Дария Ханшайым бізге толтырып жатыр арбасын. Келем ой. Тоқтаймыз, айым біз Мұхамед. Бұл сайыста бізде жемісі кеткердің барлығын бірінші болып алып келген айым Ханшайым. Жарайсыз. Және де өте керемет өнер көрсеткен бізде Дін Мұхамед пен Дарияға қош келдіңіз. Жарайсыңдар! Осындай күндеріміз көп болсын, барша балақайларға ұлымыз екеумізден үлкен сәлем!
достар, келесі сайысқа арнайы орманнан менің жақын досым Қонжық келіп отыр. Біздің ең кішкентай ботақандар қазір мына үйшіктерінен шығып, менің досым Қонжықпен амандасу керек. Қонжықпен амандасып болған соң, бір-бірлерімен амандасады. Кім осы екі шартты орындаса, сол жеңімпаз атанасыз. Олай болса, достар, кетті! Бұл ойында балалар өз үйлерінен шығып, мәредегі ойыншық қонжыққа еңбектеп барып, қонжықпен амандасып, содан кейін бір-бірімен амандасулар қажет. Екі талапты орындаса, команда жеңіске жетеді. Достар, біздің ботақандар үйшіктеріне дайын отыр. Олай болса, кетті! Қанеке, бірінші болып үйшіктен бізде кім шықты? Аружан шығып, Аружан әдеттегіде ойыншықтарға қызығып, ошылы қызықпай анасына жүгіріп барып анасына жетті. Енді Қонжықпен амандасу керек, Қонжықты құшақтап амандасу керек. Жарайсың Аружан, менің досым Қонжықты құшақтауы бергісі келмейді. Қанеке, қолдауларыңызды білдіріп қойыңыздар. Жарайсың Қуаныш, нағыз азамат үйінен атып шығып. Жарайсың, Қуаныш, мінекей, Қуаныш бізде анасынан жетті. Қазір енді менің Қонжық досымды құшақтайды. Жарайсың, Қанеки, ендеше Айым балапанымызға мен көмектесейін. Жарайсың, керемет достар. Біздің үш ботақанымызда менің Қонжық досымен амандасты. Енді бір-бірімен амандасу керек. Қанеки, аналары көмектесеңіздер, біздің ботақандар бір-бірімен құшақтасып, амандасып, жарайсыңдар. Олай болса, біздің үш ботақанымыз да ойын шарттарын керемет орындады. Ендеше бұл сайыста достық жеңді, достық! Жарайсыңдар! Ботақаны бағдарламасының тұрақты көрермендері болыңыздар. Достар, бассейнде шомыламыз ба? Бірақ ең алдымен біздің ботақандар бассейннің сыртындағы мына кішкентай доптарды бассейнге жинап, одан кейін бірақ шомыламыз. Келістік пе? Достар, бұл нағыз топтық ойын. Олай болса, кеттік! Бұл ойында балалар шашылып жатқан шарларды жинап, бассейнді толтырулары керек. Неғұрлым тез жинаса, соғұрлым жеңіске тезірек жетпек. Қанеке, біздің Інжу мен Әміре бірінші ошықты. Жарайсың, Інжу, тағы да келе ғой, тағы да доба келе ғой, Әміре жинай ғой. Жарайсыңдар. Керемет, біздің батырлар Інжуге көп күш салмай, доптардың барлығын өздері жинап жатыр. Бар жоғы төрт ақ доп қалды. Қанеки. Сала қойындар. Жарайсың, Али. Али бізде тек қана екі доп әкеп, екі допты бірден салып жатыр. Соңғы үш доп қалды. Қанеки, соңғы допты Әміре салды. Құрметті ата-аналар, достар, біздің ботақандар өздерінің нағыз топ екен дәлелдеді ме? Керемет, жарайсыңдар! Ал енді бассейнде шомыламыз!
Айым екеумизге бүгүнкү күн ынады. Достар, көңүл көтөрүүгө дайынбыз ба? Олай болса, қазір біз ең белсенді ботақанды анықтайтын боламыз. Біздің ботақандар мына үйшіктеріне кіріп, үйшіктегі допты алып, жолдағы кегіл мүсінлерді құлату керек. Сол құлаған мүсінлерді қайтадан үйге жинау керек. Кім барлық кегіл мүсінлерді бірінші болып жинайды, сол жеңіске жетеді. Олай болса, достар, кетті. Бұл сайыста балақайларымыз өз үйлерінде отырады. Сайыс басталғанда балақайлар өз үйлерінен доп алып шығып, жол бойындағы кегіл мүсіндерін сол доппен қағу керек. Ал құлаған мүсіндерді өз үйлеріне апарулар керек. Одан қайта доп алып шығып, қайтадан кегілдерді құлатулар керек. Уақыт біткенше кім көп кегіл мүсіндерін құлатса, сол жеңімпаз атанады. Достар, 1, 2, 3, кетті! Қанеки! Айым мен, Дима, жарайсын. Димаш бір доппен барлық кегіл мүсіндерді жарды. Енді аналарды әкеле ғой, аналарды әкеліп жина, үйге барлығын жина. Айымда бір доппен. Келе ғой, келе ғой, Дима, жарайсын, жарайсын, Димаш кегілдерін жина жатып. Айым әкеле ғой. Дарияға қанеке қолдауларымызды білдірейік. Дариямыз шығып доппен аттасын. Әкеле ғой, Димаш. Жарайсын. Дария, Дария, әкеле ғой, әкеле ғой. Дария, қанеке, кегілдерді әкеліп үйге жинай. Қане, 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 жарайсын, жарайсын. Достар, бұл ойынымыз осымен аяқталды. Өздеріңіз көріп отырғанда керемет жылдамдық көрсетіп, барлық кегіл мүсіндерді бірінші болып үйшігіне жинаған Димаш Батыр! Жарайсың! Керемет! Біздің қаншайындарымыз және де айым өте керемет жылдамдық көрсетіп, бірақ сәл ғана Димаштан қалып қалды. Ал Дария болса өте керемет, өте қызық ойынды одан да қызық қылып жіберді. Бұл өте тамаша ойын болды. Солай емес пе? Жарайсыңдар! Димаш, саған бүгінгі ойын ұнады ма? Иә. Ботақанға рахмет айтамыз ба? Иә. Ботақанға рахмет. Достар, менің байқауымша біздің ең кішкентай бүлдіршіндер тағы ойнағылар келіп отыр. Ал біз болса, олардың тәтті қылықтарына тамсануға тағы дайынбыз. Солай емес пе? Олай болса, қазір біздің ата-аналарымыз байланған ойыншықтарды тартып отыру керек. Ал ботақандар оларға жетіп бару керек. Кім бірінші болып анасына жетеді, сол жеңімпаз атанады. Сіздікпен! Олай болса, достар, сайысымызды бастаймыз. Кеттік! Бұл сайыста балақайлар өз жолдарымен байланған ойыншықтың артынан еріп отырып, аналарына жетулер керек. Кім бірінші болып жетсе, сол жеңімпаз атанады. Достар, 1, 2, 3, кетті! Қанеки, ботақандар, мына біздің ойыншықтарымыздың артынан ере қойындар. Қанеки, аружан болса, мен еңбектемеймін, мен тұрып барам дейді. Жарайсын, Қуаныш батырымыз ұмтылды. Аружан, керемет, Аружан. Қуаныш екеуі жылдан-жылдан басып барады. Аружан, ойыншыққа. Қанеки, Аружан сәл қалды. Аружан бірінші болып жетті. Жарайсын. Ал Қуаныш батырымыз еңбектеп отырып екінші жетті. Және де айым қаншайым бізге ойыншыққа қызығып қарап, ойыншықпен ойнағысы келіп тұр, бірақ ойыншықтың артынан жүргісі келіп тұрған жоқ. Қанеки, ата-аналар, бір қолдау білдірейік.
Керемет, айым жыласа да анасына барып жетті. Ал бұл сайыс болғандықтан, достар, бізде әрине де өздеріңіз көргеніңіздей, бірінші болып анасына жүгіріп барған Аружан Ханшайым! Ботақаным шоуына өте көп рахмет. Алақай. Достар, Ботақаным бэйби клубының керемет жүргізушісі Ақбота Нұрды қарсы алыңыздар. Сәлем. Сәлем, Ботақаным. Ақбота, білесің бе, сен нағыз күн сияқты, сен жүрген жерде шуақ шашып жүресің ғой. Ой, рахмет, Ботақан. Білесің бе, біз жақында отбасымызбен табиғат аясында тауда демалып осындай гүлдер жинадық. Қандай керек. Және де көп елек ауладым. Ақбота, айтшы, ал сен бізге бүгін қандай сайыс алып келдің? Мен күнделікті балақайларға керемет сайыс алып келетінді білесің. Әрине. Бүгінгі ойымыз өте ерекше болайын деп тұр. Сайысты түсіндіре кетейін. Қазір балақайлар бассейндегі балықтарды жинап, аналарына бірінші болып апару қажет, яғни себеттеріне толтыру қажет. Кімде кім ойын шарттарын бұзбай орындап көп балық жинаса, біздің жеңімпазымыз атанады. Керемет, сіздер түсіндіңіздерде жарайсыңдар, олай болса біз бастаймыз. Бұл сайыста балақайлар бассейннен балық аулап жарысады. Кімде кім анасының себетіне көбірек балыға барса, сол жеңеді. Ал балақайлар, ата-аналар дайынсыз ба? Yeah! Ендеше бастаймыз! Кәлеке, біздің балапандарымыз Үнжу, Әміре және де Али бассейнге отыр. Қара, Үнжу бірінші болып, бізге балыға барды. Жарайсың, Кәлеке. Өздерінің бассейндерінің ішіне, осы бассейнің ішінен балақайлар балықтарын барлығы теріп, себеттеріне апару қажет, е? Керемет, керемет. Кәне, Үнжу осы жолы бірден үш балық алды. Өте ақылды балақайлар барлығын түсініп, барлығын дұрыс орындап жатыр. Балапандарымызға сәттілік. Керемет, керемет, керемет. Қазір, мұза жақса, Али мен Үнжудың арбалары жартылай толып қалды. Кімнің балығы көп екен? Біздің де ойынымыз соңына жетіп қалды. Қазір тренингте ойынымыз аяқталады. Біздің бассейнде балықтар бітті, достар. Ойынымыз аяқталды. Ендеше Ақбота жүр балықты санайық. Ал ендеше біздің батыр Әлидің балықтарын санайық. Бір, екі, үш. Оны жарайсың, Әли. Керемет. Ал енді біз Үнжудың балығын санаймыз. Ендеше кеттік. Бір, екі, үш. Он екі. Ал енді біздің кішкентай батырымыз Әміренің балығын санап көрейік. Бір, екі, үш, төрт, жарайсын! Біздің жеңімпаз ол Али! Ал қазір менің ең сүйікті сайысым жұлдызбен фотосурет сайысы. Қазір балақайлармен табиғат аясында жүргендей керемет сүрет кетсеміз.
сайыс ережелері. Бұл ойында сәбилер мен ата-аналар жүргізушілермен бірге суретке түсет. Болып жатқан үрдістің бәрі фото мен бейнеге түсірлет. Ең сүйкімді сурет Ботақаным бейби клубының суреттер көрмесіне қойылады. Олай болса, бізде бірінші болып Димаш бастайды. Кәнеки, Димаш келе ғой. Қошемет жүрек, қарайсыз. Келе ғой, келе ғой. Рахмет, Димаш. Димашқа қошемет, достар. Келесі бізде тәтті қылықты ерке қыз Айым. Келе ғой, келе ғой, еске. Айым, өте күзел әдемі сұлу біздің қаншайым. Ал келесі бізде тәтті Дария. Дария, келе ғой, келе ғой. Достар, осымен біздің жұлдызмен фото сурет сайысымыз аяқталды. Ең әдемі сурет Ботақаным бэби клубының суреттер топтамасына ілінетін болады. Біздің тәтті керемет ең жарқын жұлдыздармен мықты суреттер шығады деп ойлаймын. Әрине! Өкінішке орай Ботақаным бэби клубының бүгінгі күні осымен аяқталды. Бірақ біздің ойындар қызық болды ма? Ботақаным, балапандарға сыйлықтар ше? Дұрыс айтасың, сыйлықтар! Қайда біздің сыйлықтар? Міне достар, Ботақандардың ой өрісін дамытатын ойыншықтар. Және де Ботақандарымыздың денсаулығына өте пайдалы жеміс жидектер. Тұрақты көрермендері болыңыздар. Балапандарыңыздың тәтті қылықтарына тоймай, келесі кездескенше, сау болыңыздар!